Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 351-ші сеп, 6-сы сынып, математика атамұра баспасы. Таңертең ауаның температурасы минус 2 градус Цельсия болды. Кешке дейін ауаның температурасы өзгерістері берілген. Кешке ауаның температурасы неше градус болды? Сонымен термометр сияқты координаталық түзу сызайық және тігінен сызайық. Термометрге ұқсасын. Және координаталық түзудің бас нүктесін белгілейміз. 0 және бірлік кесінді бізде бір клеткаға тең болсын. Жоғарғы арты 0-ден оң сандар орналасады. 1 2 3 4 5 6 7 тағы сол сияқты төмен қарты теріс сандар минус 1 минус 2 минус 3 минус 4 минус 5 минус 6 минус 7 минус 8. Біріншісінде бізде 5 градусқа демек біз алдында таңба жоқ болса 5 градус жылыды деп. Демек қосамыз 5 градус, минус 2 градус Цельсия, қосамыз 5 градус Цельсия. Сонда біз егер қосатын болсақ, минус 2-ден жоғарғы артай. 5 бірлік жоғары көтерілеміз. 1, 2, 3, 4, 5. Демек 3-ке келеді. Мұнда 5-ті қосып атырық. Сонда біздің температурамыз плюс 3 градус Цельсия болады. Және алдына плюс таңбасын жазбай қоямыз. Егер алдында таңба жоқ болса, оң сан деп түсінеміз, плюс бар деп түсінеміз. Плюс 3 градус Цельсия демек. Екіншісінде бізде 2 градусқа жылыды демек, минус 2 градус Цельсия қосамыз 2 градусты. Сонда жоғарғы арты тағы 2 бірлік көтерілеміз, минус 2-ден 1, 2 демек 0-ге келеді. Мұнда плюс 2 градус Цельсия. Сонда біздің температурамыз 0 градус болады екен. Үшіншісі, минус 2 градус Цельсияға минус 3-ті қосамыз. Минус 3 градусқа өзгертіліп жазылып тұр. Немесе минус 2 градус минус 3 градус Цельсия деп жазсақ болады. Сонымен минус 2-ден төмен қартай 3 бірлік түсеміз. 1, 2, 3 демек минус 3 градус Цельсия суыды деп түсінеміз. Минус 2 болса, минус 5-ке келеді. Демек, біздің жауабымыз минус 5 градус Цельсия болады екен. Тыңдағандарыңызға рахмет, сау болыңыздар.